Жоғары хоккей лигасы плей-офф кезеңінің жартылай финалында Торпедоға қарсы ойнайтын команданың есімі белгілі болды. Енді өскемендік ұжым ақтық кезеңінің жолдамасын Тюмень қаласының Рубин клубымен сарапқа салады. Аталмыш команда Сканева клубымен өткізген серияда қарсыластарынан 4-3 есебімен басым түскен. Өскемендік хоккейшілер 4 жеңіске дейінгі бәсекенің алғашқы 2 кездесуін наурыз айының 28-ші және 29-ші жұлдызында өз айдында өткізеді. Ал Тюмень қаласындағы ойындар сәуір айының алғашқы күндеріне жоспарланған. Жартылай финалдың 2-ші жұбында Балашиха қаласының Динамо клубымен қорғандық Зауралия өзара мықтыны анықтайтын болады. Торпедо биылғы маусымда жоғары хоккей лигасының тұрақты чемпионатында топ жарса, Рубин Братина кубогының 2011 жылғы жеңімпазы.